Бүгін Әуе қорғаныс күштері әскери институты және Ақтөбе гарнизоны әскери қызметшілер балалары Балдәурен демалыс орталығынан келді. Біз оларды күтудеміз. Қазір есікті ашып шығады. Жақсы, күшті, ұнады. Балдәурен Ақынбайым, прям үлкен рахмет Балдәуренге. Егер де тағы да шанс болса, путевка болса, енді барамын. Очень классные, дружные ребята, классные вожатые, директора, учителя. Все очень классно прошло. Разные мероприятия, заняли первое место на Олимпии и на различных мероприятиях. Ал Әділет қап-қараңғы, ешнәрсе көрмейді, екі қана көзің көрінеді сенің. Сразу үш бала күтіп алды, кәдімгідей достасып, сол ма ең бірінші ойым не есте қалды. Қай қаладан достар таптың? Мен қай, Маңғыстау деген, Маңғыстау облысынан және Ақтау қаласынан сол жақтағы достар таптым. Қыздармен таныстың ба? Таныстым. Аттары бар ма? Бар. Мадина, Амина, мана қыздар ғой. Ой, молодец. Олар қай жақтікі? Олар тоже мияқтікі ғой, міне.